құрметті айтыскерлер, сіздер жаңа сусын жайлы айттыңыздар, енді тағамдар жайлы айтсаңыздар. Менің ойымша қуырдақ пен лағман жайлы болса жақсы болатын сияқты. Қалай қарайсыздар, құрметті көрермендер? Кім лағман, кім қуырдақ, өздеріңіз таңдаңыздар. Оу, жүргізуші айтыс деп желігіп тұр. Өз айтыспаған соң не біліп тұр. Абырай қиналатын біз емес пе? Демесін бізді бірақ ерініп тұр. Қыз жігітте керемет жүргізуде бағамыз әзілменен беріліп тұр. Қуырдақ пен лағман болыңдар дейді. Ал енді жыр-жырлайы егіліп бір. Мен өзім жіңішкәрі ұзын едім. Рүстемді демеңіздер серініп семіріп тұр. Мынау бір кесел жігіт екен деймін. Көзінен қазақилық төгіліп тұр. Кімнің қуырдақ екені, кімнің лағман, ағайын тағы міне көрініп тұрайын. Алғашпайтын қуырдақтың сұрағынан лағман боп шекесінен бір ағырам. Ал енді қуырдақпен шайқасайын, қылышымды суырып қынабынан. Түнде сенің кіретін түстеріңе ағайын алдымда отыр лағман. Лапшамды орап жіберейін, мұнатқан қуырдақтың құлағынан. Ай, сөздері тырнақшамен жақшы екен ғой. Лағманның бет-әлпеті жақсы екен ғой. Құлағынан ілемдеп қалжыңдайды. Бұның да ақыл ойы тапшы екен ғой. Мен мұны лағман деп сыйлап отырсам, бұл өзі лағман емес, лапшы екен ғой. Адамдай болып сөйлейсің, жолдан шыққан. Соя ұқсап, сой қиясың, солдан шыққан. Қуырдақ болғаныма арманым жоқ. Халал болып сойылған малдан шыққан. Ал сен лағман дегенге сенгім келмейді. Денең бар алпам салай арлан шыққан. Негізі сиықсыздау лағман екен, епедейсіз аспаз салған қолдан шыққан. Ау айтасың әзіліңді қашандайды. Бұл қуырдақ болмай тұр осал қайғы. Лағман екен десем сен лапша дейсің. Бұл сөзіңнен мерейің тасалмайды. Енді лапша болмағанда не боламын? Рүстем саған әзілін рас арнайды. Лағман лапшадан жасалмай ма? Ол өйткені күріштен жасалмайды ой. Мынау ел бір қызықты көрсін деймін, дей алман қуырдақты ол менсін деймін. Алдындағы отырған екі асқа мынау елдің көңілі толсын деймін. Мейлі қандай ресторанға барсаңыз да алдыңа жақсы аспаз келсін деймін. Ағайын егер лағман жесеңіздер, мынандай нәсіп алла берсін деймін. Лапшалары Рүстемдей болсын деймін, Паділеви Қазіреттей болсын деймін. Ай, қарсы алғанда аталар мен алдан қонақ. Қуырдақтан мынандай талған болады.
ешқашан есінен кетмейді екен қуырдақтан дәм татып алған қонақ. Лагман мен лапша бір дейсің бе? Айырмасын мұнотқан залдан болады. Лапша мен лагман екеуі ұқсамайды. Бірі шын ал біреуі жалған болады. Лапшаға мен сияқты ет қосқанда бір тамаша әдемі лагман болады. Рүстем Арыстандай атылмайды, ел жұртың біліп жүрген атыңдайғы. Лагманға ел жұрты сеніп отыр, әй бірақ бұл лагман қатырмайды. Сіз бүгін адасып келген, Рүстем бүгін адасып келген екен, бұл жерден дәмін оның татырмайды. Өйткені ерке бұланда есті жігіттің кафесінде лагман вообще сатылмайды бай. Қалайша қысыр сөзге ел күлмесін, бағамды аласағы бердің несін. Қуырдақта лагманда жақсы тағам, өзіміз анда-санда деп жүрмесін, жеп жүргесін. Бір сағаттай айтыстық мына жерде, қонақтар біздерді аңсап кеп жүрме, кеп жүргесін. Ал енді айтысуды доғарайық, итқуды қоян қашты боп жүрмесін. Сәлден кейін шығағап жүргізуші ыспырайтпен манты бол деп жүрмесін. Тілегім біздерден бір үзім болсын, ағайын дәмің менен тұзың болсын. Бір Алла жар болсын деп баршаңызға, үйіңі ақбаталы қызыр қонсын. Жалғанда жаманшылық көрмеңіздер, жалғыз ақ жақсылыққа тізім болсын. Ұлдарың қуырдақтай кесек болып, әрқашан жарқыраған жүзің болсын. Ал енді қыздарыңның қолаң шашы ұйғырдың лагманындай ұзын болсын. Ай, қазірет лагманды бір жалғас екен, қазағын қуырдағын таңдас екен. Шаштары лагмандай ұзын болсын, ел жұрты бір өкпелеп қалмас екен. Бірақ сол қыздардың қызыл тілі сол лагмандай аштырақ болмас екен. Жүйріктен қалар неге шаң болмайды, ақындарын ардақтамас жан болмайды. Қуырдақтық карьерамды аяқтайын, соза берген лагмандаға сән болмайды. Әй бірақ сенің менсіз күнің жоқ қой, екі ақын айтыспаса дау болмайды. Лагман түгіл кез келген тамағыңа, қуырдақты қоспасаң дәм болмайды. Үлкен рахмет ағалар, қошеметтеріңізді жақсылап қосақтаңыздар. Ал ағалар, бізге рухани азық сыйлағандарыңыз үшін, алтын уақыттарыңызды бөліп, көрермендеріміздің сұранысын қабыл алғандарыңыз үшін сіздерге үлкен рахмет. Алдағы уақытта шығармашылық табыстар тілейміз, биік белестерді бағындырып, әрдайым жолдарыңыз бола берсін. Қош сау болыңыздар.